Хабарымызды жалғастырамыз. Қыркүйек айының бірінші жексенбісі күні елімізде отбасы күні аталып өтеді. Отбасы құндылықтарын дәріптеу әркез маңызды. Ал оның ішінде дені сау ұрпақ өсіру ерекше назарда. Осыған орай келешек аналар үшін перинаталдық орталықта ашық есік күні ұйымдастырылды. Ақжаулық тәжелеріміз мерекемен құттықтады. Ашық есік күні отбасын жоспарлау тақырыбына негізделді. Перинаталдық орталықтың білікті дәрігерлері болашақ жас аналарға дені сау баланы өмірге әкелу, жеңіл босану, одан кейінгі күтім туралы айтты. Біз бұл жерде отбасын жоспарлау арқылы әйелдер мен балалардың ауырушаңдығын төмендетуге, сонымен қоса олардың денсаулығын сақтауға көмектесу туралы айтып жатырмыз. Отбасын жоспарлаудың басты қажеттіліктері туралы, бұл жаңағы баланы дүниеге сау туу үшін қажеттілігін, әйелдердің денсаулығын сақтау үшін, содан кейін жаңағы бала санын, қанша бала санын қалағанша туу үшін, сонымен қоса жасанды түсіктің алдын алу үшін, барлығы үшін, өмір сапасын жақсарту үшін біздің отбасыны жоспарлау қажет екені туралы айтып жатырмыз. Өз кезегінде аналар да мазалаған сұрақтарын қойып, айтылған кеңестерді ой елегіне алды. Сегодня посетили мероприятие «День открытых дверей». Перинаталды орталықтағы ашық есік күніне құрбыммен келдім. Екеуміздің де босану уақытымыз сәйкес келеді. Мен ақылы түрде босандыруды таңдадым. Сол жайында барлық ақпаратты алдым. Және бала дүниеге келгеннен кейін салынатын екпелер туралы білдік. Барлық сұрақтарға түсінікті жауап алдық. Дәрігерлерге көп рахмет. Бухгалтерию за подробной информацией. Сондай-ақ, дәл осы сәтті пайдалана отыра, Нұр Әні әлемі қоғамдық бірлестігі де қатысты. Ақжаулық тәжелеріміз отбасы күнін маңыздылығына тоқталып, мерекемен құттықтады. Жалпы олар жыл сайын келіп тұрады. Бұл бастамалары отбасы бақыт мекені атауымен өтті. Бұндағы бақытымыз, мақсатымыз тек қана аналар бақытты болсын, ешқашан аналар жыламасын, елімізде ұрпағымыз саналы бақытты болып тұрсын. Елде әрбір отбасы бақытты болуға міндетті, себебі барлық жағдай жасалынып жатыр. Сондықтан да осы аналардың қуанышын бүгін біз бірге бөлісейік деп келіп отырмыз. Айта кетейік, босанған әйелдердің барлығы көп балалы. Бірі 10-шы нәрестесін дүниеге әкелсе, енді бірі егіз сәби шеген аналар. Олардың бәрі бақытты. Басты байлығымыз отбасы дейді. Бақыт бала тәрбиелеу. Каждый әр бала дүниеге келгенде өз несімен келеді, өз бақытыменен. Өте қуаныштымыз баланы дүниеге әкеліп, соларды тәрбиелеуге. Апаларымызға үлкен алғыс айтамыз, солардың жасын бізге берсін. Әжелеріміз барлық аналар қауымына сый сияпаттарын тарту етіп, дені сау ұрпақ көбейе берсін деген тілектер жаудырды. Қымбат Садық, Евгений Олейник, Ертіс ақпарат.